Так, друзья, пока у нас Алия будет работать, я давай домашнее задание. Домашнее задание. Ну да, задание. Мы пройдем в соседний кабинет, там есть моя ученица, ей 59 лет. И я также дала ей результаты, и она выиграла 3 тендера. Пойдемте сейчас узнаем у нее, как ей удалось выиграть тендера, какие тендера она выиграла, и, в принципе, впечатления о занятиях. Болашақ мен миллионерлерім, Алияға тапсырма беріп қойдым. Алия тапсырманы орындағанша біздер көрші кабинетке барып, менің тағы бір шәкіртімнен интервью алайық, себебі 59 жастағы шәкіртім 3 тендер ұтыпты. Жүріңіздер, кеттік. Пошли. Так, можно пройти. Так, ал, менің шәкіртім апайым отыр. Видеоға өзіңіз таныстырыңыз. Мен Ахметжанова Қарлығаш Заманбекқызы, Талғар ауданынан келіп отырмын. Осы биылғы 2022 жылдың июньнің аяғында офлайн мен сабаққа қатысқам. Одан кейін біз қосымша сабақтар алдық онлайн, үйде дайындалып, лекциялар, сабақтардың бәрін жаздық, қатыстық. Білмеген жеріміздің бәрін міне офиске келіп, сұрап, үйрендік. Мен енді біраз кішкене ұмытым құрап қалған екен. Бәрін бізге Жәнібек деген бәрімізге куратор берді, жеке-жеке. Сол куратор бізге үйретті. Қалай, қайдан кіріп, нені басып, нені шығарамыз, қалай жүреміз. Теория жүзіндегі сабақты бізге практика жүзінде қайтадан қайталап үйреніп, сұрағымызға байланысты бәрін үйретті. Содан қазір сабаққа қатысып, тендерлерге қатысып, қазір міне бір 10 шақты күн болды, мен деген 3 тендер ұттым. Негіз мен августың аяғын тұтқам, 2 тендерді. Міне алды күні мен тағы да тендерге қатысқам, тағы да бір лотты тұттым. Сонымен қазір мен офиске келіп отырым, арғарай құжаттарды толтырып, рәсімдеп, арғарай жалғастыру үшін. Сабаққа қатысыңыздар, үйде егер жұмыссыз отырсаңыздар, табыстарыңыз болмаса, қорықпаңыздар. Басында қорқыныш менде де болған. Қорықпаңыздар, қатысыңыздар, үйреніңіздер. Шынымен жұмыс істеу әрқайсымызды қолымыздан келеді. Сабина ханым айтты ғой, әрекетке берекет деп. Қимылдау керек, қозғалу керек, жүру керек, көру керек, істеу керек. Бірақ енді ақша деген көктен түспейді. Мына маңдай теріңізді төгіп, қарап, іздеп, нишаңыз деп айтты. Қандай сабақта кімнің қандай нишасы бар, неге товарға, қандай затқа жақынсыз, өзіңізге бұрын істеген жұмысыңызбен жақын. Солай істесеңіз, Құдай өзі береді. Аллаға шүкір деймін. Сол енді мен міне жұмыс істеп, міне тағы да офисте отырмын, арғарай жалғастырып жатырмын. Документтерімді толтырып. Қандай тендер ұттыңыз? Не ұттыңыз? Бұл енді мен басынан бері мен талай тендерлерге қатыстым. Бұл жол мен хозяйственное мыло, кір сабын ұттым, одан кейін перчаткалар ұттым 2 жерге. Сол ұтқан заттарым. Умничка. Арман қандай, мақсат қандай енді? Арман, мақсатым енді деген Алла беріп дәм тартса, шетелге бару, қыдыру, көру, жерді, әлемді аралап көру, Мекке Мәдинеге бару. Сол арман тілектерім. И өзімді арғарай дамыту, бір орында тұрып қалмай, тек алдыға қарай жүру. Мақсатым болашақтағы. Кешіріңіз, жасыңыз қаншада? Жасым менің 59-ға толым. 59-ға толым. Көрдіңіз ба? 59-да. Жасы 59-да. Қандай керемет, бұл менің любимый апашка, бұл кісінің нәтижесі мен капец қалай күттім. Капец күттім, потому что бұл кісі офисқа келеді, менің апама қатты ұқсайды. Келген сайын айтып отырам, сіз менің апама қатты ұқсайсыз. Еще аты Қарлығаш есімі, менің анамның аты сияқты. Сөйтіп бұл кісінің нәтижесі мен көп күттім. Мінекей бүгін осындай күн бұйырып тұр. Бүгін міне 3 тендер ұттым деп офисқа келгенде мен қуанышым қойныма сыймай до такой степени, до того мен қуандым. Көрдіңіз ба? Ал енді бұйырса енді арғарай осы жұмысымда, осы тендердік жұмысымды арғарай жалғастырам. Сұрақтарым шығып жатса, түсінбеген жері болса, офиске келем, маған түсіндіріп, көрсетіп тұрып айтады. Ертіп, ешкімге атқа жасамайды, қорықпаңыздар, ешкімге сенбеңіздер, сабаққа онлайн, офлайн, қалай шамаңыз келеді, қатысыңыздар. Негізі офлайн қатысқан, прямо көзбе-көз үйреніп, көріп шығасыз.
ал ұқпаған түсінбеген жерлеріңізді походу сізге келіп сұрайсыз, сіздерге түсіндіріп айтады, бәрін түсіндіріп айтады. От и до, соқырға таяқ ұстатқандай, қазақша айтқанда. Сәттілік тілеймін барлықтарыңызға. Келіңіздер, оқыңыздар, қорықпаңыздар. Самый главный мына іштегі тұрған үлкен әр адамның ішіндегі мына қорқынышты жеңіңіздер. Қорқыныш менде де болды, оны жасырмаймын, бірақ мен енді сол қорқынышты жеңе білдім. Әлі де жеңіп келе жатырмын. Одан кейін Құралай ханымға рахмет айтамын. Мен сол кісіні тыңдап жүргенмін, талай уақыттан бері. Рахмет. Сөйтіп бір осы майдың аяғында ашық эфир болды да, сол кезде мен Сабина ханымды сол жерде көрдім. Негізі мен оның алдында да былай тыңдап жүргем. Содан көргесін мен соңғы шешімге келдім. Окончательное решение дейді ғой. Өзі бір жүрегіңе жақын, жүрегіңе бір сол келгің кеп, үйренгің кеп, бұрын істемеген дүнием болып тұр да, енді мен соны жеңе білдім. Қорқыныштың бәрін жеңіп, міне жұмыс істеп отырмын, өтірік айтпаймын, мінеңіз. Енді мен деген ары қарай жалғастыра берем, пайда табам, еңбек етем, ақша табам деп отырмын. Рас. Ал енді компьютер білдіңіз бе оның алдында? Оның алдында компьютер білдім. Негізі компьютерді оның алдында білдім, бірақ мен ұзақ уақыт денсаулығыма байланысты мониторға жоламаңыз дегесін мен отырмадым компьютерда. Содан деген қайта бәрін есіме түсіріп, ары қарай алып кеттім. Ұмытқан жерлерін бәрін айтып түсіндіріп береді. Рахмет, көп рахмет, алғысым шексіз, разымын, ризамын. Енді ары қарай да өстіп, мен осы тендерлерге қатысып, құта берем деп ойлаймын, Алла бұйырып, Алла қаласа. Қазір каверзный вопрос қоямыз. Елдің көкірегінде, көкейінде жүрген да? Сіз кімге пара бердіңіз, айтыңызшы? Ешкімге пара бергем жоқпын. Жоқ, қайдағы пара? Ешқандай пара, ондай дүние жоқ. Компьютер лот өзі айландырып, өзі демпинг дейді, сабақты өттіңіздер ғой. Мен енді қазір аузыма, ойыма келгендерін тез айтып жатырмын. Компьютер өзі шығарады, кімнің ұтқанын, даже сіз деген тендерға қатыссаңыз да, нешінші орында сіздің тұрғаныңыз соғынға дейін көрсетіліп тұрады. Сондықтан деген ешқандай әлгі әке, көке, таныс деген ондай дүние жоқ. Мен ризамын. Компьютер өзі шығарады бәрі. Моя умничка. Рахмет, Қарлығаш апай. Әрекетке берекет. Әрекетке. Амин. Так, вот, Қарлығаш апайдың мои договоры. Заходим. Мне 2 тендера раз. И тағы да бүгін біреуін ұттым, қазір енді оған кірем мен оған. Тағы да договор келген жоқ, да? Все хорошо, қазір через уведомление көре саламыз. Так, подписал. Вот протокол итогов, скорее всего. Сіздің компанияңыздың аты қандай? Қарлығаш. ИП Қарлығаш? Өз атымда. Очень креативно. Шатаспайын деп өз атымда қойғам, сөйтіп. Берекетін берсін. Так, информация о победителях. Сейчас проверим. Аманат, Самрук, Тинда. Міне, ИП Қарлығаш. Мен ұмытқан. Бұны мен алдың күні бергемші, 31 күні бергем. ИП Қарлығаш. Молодец, умничка. Бүгін уже не шығып тұр. Уже бұйырса 3-ші договор. 3-ші договор. Умничка.